Негізі адам тамақсыз 1-2 апта бойы өмір сүре алады екен. Сусыз 1-2 күн бойы өмір сүре алады. Ал ауасыз 1-2 минут өмір сүре алады. Ал интернетсіз қанша уақыт өмір сүре алады? 1-2 жыл деп көрейік. Ол уақыттың ішінде не өзгеріп кетеді екен? Бірінші күн. Телефонда әлі біраз заряд қалған, бірақ біреуге хабарласайын десең, ол істемейді. Себебі барлық байланыс станцияларының барлығы электрсіз жұмыс істемейді. Жолда кетіп бара жатқан кезде үлкен аварияларды көресің, себебі қаладағы барлық бағдаршамдар өшіп қалған. Иә, сіздің көлігіңіз де жақында тоқтап қалады. Себебі автостанциялар, автозаправкалардың барлығы тоқсыз жұмыс істемейді. Дүкенге барасыз, продукт алуға. Бірақ ол жақта Каспимен төлей алмайсыз. Неге? Себебі әрине Каспи автоматтарын өзі істемейді. Яғни, ақшаңыз банкта болса, сіз қаншалықты бай болсаңыз да оны қолдана алмайсыз. Бір аптадан кейін магазиндерді тонау, ұрлау деген сияқты әртүрлі жаман нәрселер басталады. Себебі адамдарға тамақ керек, өздеріне қажеттілікті таппағаннан кейін олар қылмыс істеуге барады. Бір сөзбен айтқанда, электричество жоқ болып кететін болса, біз осы уақытқа дейінгі 2-3 ғасыр артқа кетіп қаламыз да, тоқсыз өмір сүрген заманды қайтадан басынан бастаймыз. Бірақ әрине ешқашан ондай болмайды деген үміттеміз. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар. Amin.